Павлодар облысында бір тәулікте коронавирус жұқтырған адамдар саны 112-ге жетті. Ертіс өңірі әлі де қызыл аймақтар қатарында. Мамандардың айтуынша, санитарлық талаптар күшейтілгенімен оған құлақ асып жатқан ешкім жоқ. Өңірдегі санитарлық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің мәліметінше 16-22 қараша аралығында өсім 10,8% құрады. Бүгінгі күні облыс бойынша коронавирус жұқтырғандар саны 5800-ге жетті. Аймақта аурудың алдын алу үшін 176 мониторингтік топ жұмыс істейді. Сондай-ақ үйлестіру орталығы құрылады. Онда осы мониторингтік топтардан хабарлама келіп түседі. Нұсқамалар бере отырып, жоспардан тыс тексерулерде жүргізіледі. Аймақта эпидемиологиялық ахуалдың өршіп тұрғанына байланысты Шығыс Қазақстан облысымен шекарада Павлодар, Екібастұз, Ақсу маңында, сондай-ақ Аққулы ауылы және Шарбақты ауданына қарасты Александровка ауылының маңында санитарлық бекеттер орнатылды. Ал 26 қарашадан бастап Баянауыл штабының шешімімен Майқайын кентіне де бекет қойылады. Выявлено 7 случаев. Баянауыл ауданында ковидтің 10 жағдайы тіркелді. Оның ішінде Майқайын кентінің 7 тұрғыны ауруға шалдықты. Бұдан бөлек жасыл дәліз арқылы қатынайтын қоғамдық көліктер тексеріледі ме деген сұраққа сала мамандары жауап берді. Себебі біздің түсірілім топ Кенжекөлден шыққан автобус жолаушыларының дене қызуын бекетте тексермей өткізетін жағдайды байқаған болатын. Это нарушение со стороны работы блокпоста. Бұл блокбекетте тұрған қызметкерлердің қателігі. Осы сұрақты міндетті түрде жедел штаб отырысының мамандарымен шешетін боламыз. Мүмкін, бұл адами тұрғыда кеткен қателік болар. Ал адамдардың қызуы міндетті түрде тексерілуі тиіс. Денсаулық сақтау басқармасының мәліметінше өткен тәулікте індетті 112 адам жұқтырған. Олардың 39-ында симптом белгілері жоқ. Стационарға тағы 35 науқасы жатқызылды. Өңірдегі төсек орын жүктемесі 33% құрайды. Айыл Мұрахмұжанова, Ертіс ақпарат.